Ал мектеп оқушылары Ұлы Отан соғысының ардагері Георгий Беляевті жеңіс күні қарсаңда арнайы құттықтады. Курск доғасындағы шайқасқа қатысқан майдангер соғыстан соңғы өмірін халық ағарту саласына арнап бала оқытты. Көргені көп шежіре қария шәкірттеріне сұрапыл соғыс жайында естеліктер айтып берді. Сұм соғыс Георгий Беляев 9 оқып жүргенде басталды. Бір жыл өткен соң бала Георгий Петропавл қаласындағы әуе механиктерін дайындайтын әскери техникалық мектепке оқуға түседі. Оны бітіріп шыққан бозбала соғысың зардабын терең түсіне бермейді. Солай болғасын ба майданға елге тез оралам деген сеніммен аттаныпты. Смотрели на карту, какая маленькая Германия. Біз картаға қарап, аумағы кішкентай Германияны жылдам жеңіп шығамыз деп ойладық. Өйткені кеңес үкіметі алып мемлекет еді ғой. Ал соғыс болса, 4 жылға созылып кетті. Георгий Беляев әскери борышын 240-шы жойғыш әуе полкінде атқарды. Ол грузин ұшқышы Вано Габунияның ұшағын күтіп баптаған. Ал 1943 жылы Курск шайқасына қатысады. Полк аэродромы Танеевка ауылында орналасыпты. Сонда ол өлім мен өмір арасында арпалысып, ақыры аман қалады. Ардагер қазір осы оқиғаны жиі есіне алып отырады. Күзетші аспанда 27 фашистік ұшақтың ұшып келе жатқанын уақытылы хабарламағандықтан аэродром жермен жексен болған. Сол кезде біз тығылып қалдық. Мистер Шмидт кіріп келгенде сені көрсетеме деп үрейленесің. Оның адамдарды атып өлтіріп жатқанын көргенде түк істей алмайсың. Отырған жеріңнен шығуға болмайды. Өйткені оқ өзіңе тиюі мүмкін. Полк командирі сол күні бақилық болады. Басшысын жерлеп, Беляев Мәскеу жандағы Иваново қаласына келеді. Мұнда 6-шы қосалқы авиациялық бригада орналасқан. Кеңестік Ла-5-тің орны америкалық аэрокобралар әкелініпті. Содан Георгий Беляев жаңа әуе көліктерінде қызмет етуге Якутск қаласына жөнелтіледі. Надо было гнать самолеты до фронта. Бізге ұшақтарды Америкадан алып кету керек болды. Алдымен техника Канадаға жіберілді. Ол жақтан Беринг бұғазы арқылы кеңестік Чукоткаға жетті. Сібір арқылы ұшақтар Иркутск пен Краснояр қалаларына жеткізілді. Сол жерде техника платформаға қойылып, майданға жіберілді. Георгий Беляев үшін соғыс тек 1945 жылдың тамыз айында аяқталды. Себебі ардагер кеңес үкіметі мен Жапония арасындағы соғысқа да қатысқан. Елге оралған соң балаларға тәлім беретін болып, ұстаздыққа бел буады. Атқарған жұмысы үшін ардагер Қазақ Кеңестік Социалистік Республикасының еңбек сіңірген мұғалімі атағына да ие болған. Кейін директор қызметінде жүріп, мектеп алдында сарбаздарға ескерткіш қойған. Әскери жәдігерлер мұражайында ашуға атсалысқан. Дариға Тышинова, Лаура Жакупова, Есбол Жамшитов, Ахмола облысынан.